Алматы облысы, Сарқан ауданы, Екаша ауылы, Екаша орта мектебінің бастауыш сынып мұғалімі Аубакирова Сәулеш Касеновна. Әдебиеттік оқу, 4-ші сынып, 1-ші 90, 5-ші апта, 13-ші сабақ. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – қазыналы қарттың тәлімі. Балалар, сабағымыздың мақсатын болжап көрейікші? Дұрыс айтасыңдар, балалар. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты – кейіпкерлердің іс-әрекетін бағалау салыстыру. Қазір, балалар, мен сендерге бірнеше сөйлемдер ұсынамын. Берілген сөйлемдерді оқып танысыңдар. Оқыған кезде бұл сөйлемдер адамның қандай қасиеттеріне сай келеді деп ойлайсыңдар. Өнерлі білімді баламын, отанымды сүйемін, денсаулық зор байлық, еңбек ету қажеттілік, туған тілім қазақ тілі, достарыма көмектесемін, үлкенді сыйлаймын, ата-анамды жақсы көремін, сыпайы сөйлеймін, атамның сөзі ақылдың көзі, табиғатты қорғаймын. Я, дұрыс айтасыңдар, балалар. Бұл адами қасиеттерге жатады. Адами қасиеттер ата-бабамыздан келе жатқан ұлттық тәрбие. Ұрпақ үшін мәндісі ұлттық тұрғыдағы тәрбие. Әр халықтың тарихи өмірінде қол жеткізген ең құнды дүниелері, рухани және адами қасиеттері ұлттық құндылықтары бар. Отаншылдықты қалыптастыруда ата-бабамыздың ұлағатты ойлары мен тәлімдік тәрбиесінің орны ерекше. Балалар, әр қашан осы ұғымды есімізге сақтайық. Қане енді бейне жазбаға назар аударайық. Төле би, Қазбек би, Әйтеке би. Аға, бұл аталардың атынан кейін неге би деген сөз жазылған? Дана, олар өздерінің шешендігімен, даналығымен, әділдігімен би атанған адамдар. Түсінбедім, би деген қандай атақ? Әділдік, даналық деген сөздерді түсіндім. Ал шешендік деген не? Әуелі шешендіктен айтайық. Шешендік деп сөзге жүйріктікті, қарсы дау айтылмайтындай қылып сөзді дәл тауып сөйлеуді айтады. Мысалы, бірде әз Жәнібек хан қарамағындағы билеріне дүниеде не өлмейді деген сұрақ қояды. 62 би бір ауыздан Асқар тау өлмейді, көкте бұлт өлмейді, ай мен күн өлмейді, айдын шалқар су өлмейді, қара жер өлмейді деп жауап береді. Оларға жиренше шешен мынадай дау айтады. Асқар таудың өлгені, басын мұнар шалғаны, көктегі бұлттың өлгені, асалмай таудан қалғаны, ай мен күннің өлгені, еңкейіп барып батқаны, айдын шалқар өлгені, мұз болып тас тайғатқаны, қара жердің өлгені, қарастында қалғаны. Өлмегенде не өлмейді? Жақсының ат өлмейді, ғалымның хат өлмейді. Билер қарсы дау айта алмай қалады. Шешендік сөз, терең ой, ұтқыр шешім, тапқыр қисынға құрылады. Олардың мағынасы терең, қысқа да нұсқа айтылады. Тауып сөйлейтін сөзге жүйрік адамды шешен дейді. Шешен адам даулы мәселелерді шешуге, сот ісіне, ел басқару ісіне араласса, би деген атаққа ие болады. Бейне жазбадан көріп отырғандарыңдай, ерте заманда дау-дамайды шешетін би шешендер өмір сүрген. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қазыналы қарттың тәлімі. Бұл сабақта ерте заманда өмір сүрген шешен адам Төле бимен танысамыз. Төле би, би шешен. Қазіргі Жамбыл облысы Шу өзенінің жағасындағы Жайсаң жайлауында дүниеге келген. Қазақ жерін жоңғар басқыншылықтарынан құтқаруға ат салысқан Төле бидің кесенесі өзі 12 жыл билік жүргізген Ташкент қаласында орналасқан. Енді балалар, мен сендерге қазыналы қарттың тәлімі атты мәтін оқып беремін. Төленің жас кезі. Жотада мал бағып жүрсе, анадай жерде 5-6 аттылы кетіп бара жатады. Бала олардың алдынан шығып сәлем береді. Орталарындағы ақ сақалды
Қоңқаби деген жасы жетпістерге келген кісі екен. Балам, бұл қай ауылдың малы? Әлібек бидің. Ана өздеп жатқан жылқылар кімдікі? Жылан Көзбайдікі. Іздеп келе жатқанымыз сол Жылан Көзбай еді. Менің де сол ауылға барар шаруам бар еді. Сіздерге ілесе барайын, дейді Төле бала. Олар жүріп келе жатып, сәске түсте көп жылқыны көреді. Жылқының көптігі соншалық, кіші бесінге дейін шетіне шыға алмайды. Сонда жол серіп бала: «Ата, мынау жылқы қандай байдың жылқысы болды екен, білесіз бе?» деп сұрайды. Қоңқаби: «Қарағым, бұл нысапсыз деген байдың жылқысы», дейді. «Нысапсыз деген қандай бай?» «Нысапсыз осы малды жия берген, жия берген. Бұл нашарға кедейге қайырымы жоқ байдың малы». Олар одан әрі жүріп келе жатады. Кенет кең далада жайқалып өсіп тұрған қалың егіннің үстінен түседі. «Ойпырмай, ата, мынау қандай адамның егіні болды екен? Көздің жауын ап, жайқала өсіп тұр ғой», дейді бала. «Ә, шырағым, бұл қайырсыз деген байдың егіні». «Қайырсыз деген бай ма? Қайыл болады, ата». «О, шырағым, айтайын, бай бір өзі пәлен адам жалдап осынша жерді айдатты. Арзанға жұмыс істетіп, еңбегін бір жеді. Енді егінді біреудің еңбегімен орғызып, қырманға салды. Бастыртып қамбаға құйды. Мұның бәрін өзі істемеді, біреуге істетті. Сонан соң елде астық болмай қалған жылы қымбатқа сатты. Өзі жан қинамай, үйде рахаттанып жатты. Келесі жылы тағы егін ектірді. Енді екесе адам жалдады. Жылдан жылға осылай кете берді. Одан жұртқа пайда жоқ. Ел ашыққанда қымбатқа сатты. Мұның қайырсыз болатын себебі осы. Түсініп ал, балам». Төле би сол жол үстінде жолыққан қоңқа қартты үнемі құрметпен еске алып, өзіне ұстаз тұтқан екен. Байқап отырсаңдар, мәтінде бірнеше таныс емес сөздер бар. Сондықтан мен сендерге сөздік ұсынамын. Өздеу, ыстық күні жылқының бастарын бір-бірінің көлеңкесіне тығып топтанып тұруы. Кіші бесін, күн төбеден ауып кешкірген кез. Нысапсыз, тойымсыз, қанағатсыз. Қайырсыз, қайыры жоқ, жақсылығы, шапағаты тимейтін. Жер айдау, жер жырту. Қан енді балалар, оқыған мәтін түсінікті болса, мына тапсырманы орындап көрейік. Шығармадағы нысапсыз бай мен қайырсыз байдың іс-әрекетін салыстырыңдар. Дескриптор арқылы өздеріңді өздерің тексеріңдер. Түсіре кетейікші. Шешендік сөз қазақ халқының ерте заманнан келе жатқан сөз өнері. Шешендік сөзде терең ой, даналық жатыр. Нағыз шешен, тапқыр, әділ, топ алдында тайсалмай сөз бастайтын батыл, сабырлы болады. Жақсы, балалар, бүгінгі сабағымыздың мақсаты кейіпкерлердің іс-әрекетін бағалау, салыстыру болатын. Біз сабағымыздың мақсатына жеттік. Нысапсыз бай мен қайырсыз байға жомарттық, қайырымдылық, адамгершілік сияқты адами құндылықтар жетіспейтінін білдіңдер. Жақсы, қане енді балалар, бүгінгі сабақтан алған әсерлеріңді SMS хат арқылы маған жолдай қойыңдар. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңдар.